Байзақтағы жарылысқа бір ай болды. Жарылыстан кейінгі үйлердің 75%-ның жөндеу жұмыстары бітуге жақын. Ал қалпына келтіру жұмыстарында қанша мердігер компания жұмыс істеуде? Қанша үйдің құрылысы біткен? Байзақтың бүгінгі ахуалын көзімен көріп қайтқан әріптесім Диана Орынбасарға кезек берем. Байзақта қалпына келтіру жұмыстары жүйелі жүруде. Бүгінгі көрінісі тіптен көңіл қуантады. Себебі жарылыстан кейінгі жарамсыз үйлер қайта салынып, шатырлары екі күнде жабылатын болады. Ал тұрғындар жөндеу жұмыстарының жүйелі жүріп жатқанына дән риза. Рызамын рабочыларға, мына істеп жатыр әкімдерге де, басшыларға да бәріне рызамын. Аман есен үйіміз бітейін деп қалды. Бүгін паровой жүргізіп жатыр. Шипыры да бітейін деп қалды. Жақсы, рахмет. 19 үйін жұмыс бәрі жүріп жатыр. Бәрі жүріп жатыр, аха. Өзі бітейін деп қалды. Бүгінде жарылыстан зардап шеккен 75 нысан қалпына келтірілді. Қалған 100-ден астам түрлі нысандарда құрылыс жалғасып жатыр. Қайнар ауылында зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру үшін 6 мердігер компания жұмыс жүргізуде. Қазір 6 үйдің шатыры жабылып, ішкі әрлеу жұмыстарына кіріскен. Ал дәл қазір біз тұрған үйде әрлеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ жақын арада бітеді деп жоспарланып отыр. Ал үйдің соңғы терезелерде салынып, бітуге шақ қалған. Құрылыс көңілден шығып атыр. Жұмыс қарқынды түрде жүргізілуде. Қазір уақытта мені көріп тұрғандарыңыздай шатыр жабылды. Ішін уже не дейді, әрлеуші заттарын жағып атыр. Терезе есіктерін дайындап атыр. Үй құрылыс көңілден шығып атыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, дәл қазір жөндеу жұмыстары жүйелі жүріп жатыр. Жалпы жөндеу жұмыстарының қалай жүріп жатқандығы жайлы аудан әкім орынбасары. Жалпы жұмыстар қалай жүріп жатыр? Жүйелі жүріп жатыр? Иә, қазір кезде 19 үй бойынша қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. 19 үйдің осы Қайнар ауылындағы 6-ауының шатыры толық жабылды. Қалған тағы 5 үйдің шатыры жабылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қалған үйлерде осы жалпы 20-25 күннің ішінде аяқталып қалады деп жоспарлап отырмыз. Біз жарылыстан кейінгі үйдің жанындамыз. Ал мұнда жөндеу жұмыстары жаңадан біткен үйдің көрінісі. Жалпы бұл жұмыстарға 12 мердігердің 187 жұмысшысы, 22 техникасы жұмылдырылған. Мердігерлер барлық жұмыстарды тиісті мерзімде аяқтаймыз деп отыр. Ал біздегі басты тілек ауарайы құбылмай жерлестеріміз үйлеріне кіріп алса деген сенім бар. Диана Орынбасар, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.